Сарарқаның сихырлы ертегілері балалар шығармасының қоршыны танымал жазушы наталья инжевскаяның туындыларымен толықты автор қарағандыдағы абай кітапханасында сонымен қатар саран және асокаров кентінде оқырмандарымен жүздесті бұл кездесулер балалар сіздер үшін жазамыз кітапханалық жоба саясында өткізілуде наталья инжевская жас оқырмандарға бақыт қызғалдағы және есек жайдардың бастан кешкен оқиғалары кітаптарының жаңа кейіпкерлері туралы айтып берді айта кетейік осынау шығармалар авторы қазақстан жазушылар одағының мүшесі өскелен ұрпаққа туындыларын таныстырып балалардың қызығушылығын ояту жаңа шығармашылық шабыт алу мақсатында оқырманмен кездесулерді ұдайы өткізіп тұрады наталья инжевская балаларға арналған оннан астам кітаптың қарағанды мәдениет туралы бес томдық кітаптың авторы және қарағанды академиялық музыкалық комедия театрының көптеген музыкалық ертегілерінің либреттерін жазған